дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдерін азияда анықталған коронавирустың жаңа түрі алаңдатып отыр осы ретте ұйым шұғыл отырыс өткізуге ниетті былтыр желтоқсанның аяғында қытай билігі этимологиясы белгісіз пневмонияның өршуі туралы хабарлаған еді кейіннен жергілікті сарапшылар ауруды коронавирустың жаңа түрі қоздырғанын мәлімдеді соңғы мәліметке қарағанда қытайда вирусты жұқтырғандардың саны 40-тан асады бір адам көз жұмған